Баладан бастап үлкен әжелерімізді бірін бірімен жаңағы сөз байластырып, бірін бірімен қол өнер арқылы өз ойларын жеткізе білдіретіндей бір жаңағы жоба істедік. Балабақшаның балалары қатысты. Мына өздеріңіз көріп отырғандай, шыршаның ойыншықтарын сол кішкентай бүлдіршіндер өз қолдарымен, апайларымен бірге істеді. Әр адам өз қол ұшын берді. Бұл жақта волонтер жыл болғаннан кейін, ерікті жыл болғаннан кейін, әр адам өз үлесін қосып, қаржыны әкел деген мәселе емес бұл жерде. Бұл жерде адамгершілікті көрсету, адамзат өз ішкі дүниесін беріп жалғастыру деген бұл жердегі мақсат. Ал қаражатқа келетін болсақ, енді ол еріктілік жұмыс, әркім әрқалай өзінің қанша көмектігі бар, соншалықты берді.